Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасын ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күнін айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қарағандыда оқушыларды қойып мектеп басшысына дейін қол жұмсаған 10 жастағы бала психоневрологиялық диспансерге жатқызылды. Аймағымызда 2 жылыту орталығы әлі күнге жылу маусымына дайын емес. Ал көмірдің ортасында отырса да кейбір аудандарға қатты отын толық жетпеген және оның бағасы негізсіз қымбаттаған. Қарағанды техникалық университетінің мамандары латын әліпбиін енгізу мәселесін талқылады. Жиында бағдарламашылар алфавитті техникалық тұрғыда қарастырды. Қарағандыда оқушыларды қойып мектеп басшысына дейін қол жұмсаған 10 жастағы бала психоневрологиялық диспансерге жатқызылды. Бүтін бір сыныпты шулатқан оқушы қазір тиісті ем алып жатыр. Дегенмен анасы ұлының мінезінде психикалық ауытқушылығының жоқ екенін айтады. Есесіне сабақты жақсы оқиды дейді. Айтуынша Артем Денисовтың мінезі тек тым ширақ екен. Дегенмен баланың бұған дейінде арнайы ауруханада жатқанын мойындады. 10 жастағы бала бір топ ата-ананың шағымынан кейін осыдан 2 жыл бұрын қиын балаларға арналған мектеп-интернатына жіберілген. Ал Артемнің оқушыларды соққыға жықты дегенді Светлана жоққа шығарып отыр. Оның үстіне оқушының ұстаздары мен мектеп директорының Нұрғаны полиция бөліміне де тіркелмепті. Сондықтан білім бөліміне дейін арыз жазған ата жала жауып отыр дейді. Ал осыдан 5 күн бұрын психоневрологиялық ауруханаға жатқызылған ұлын Светлана Денисова осы аптада алып кетуді көздеп отыр. Бірақ ұлына күйе жаққан мектеп табалдырығын енді аттамаймыз дейді. Ата-аналардың айтқанының барлығы өтірік. Е, Артемның ауруханаға жатқызылған рас, бірақ мен оның мінезінің деңгейін анықтағым келеді. Жала жапқан ата-аналар баламның сап-сау екеніне көздерін жеткізсе екен деймін. Бүгінде аймағымыздағы жылыту орталықтары жылу маусымына 95%-ға дайын. Жезқазған және Теміртаудағы 2 жылыту қазандығы әлі күнге даярлануда. Бұл мәселелер облыс әкімдігінде өткен аппарат жиында талқыланды. Облыс әкімі Ерлан Қошанов отырыста көмір бағасынан да тоқталды. Өңірде жылыту маусымы қазанның бірінен басталады. Қазіргі таңда тиісті мекемелер мен сала мамандары қызу дайындық үстінде. Ал Жезқазған мен Теміртаудағы 2-ші жылыту қазандықтарының дайындығы қатаң бақылауда болмақ. Сала басшысы Қайрат Бегімовтің пікірінше, маусым басталғанша Жезқазғанда жылыту қазандықтары дайын болады. 15 октября будет часть как бы готова. Этого будет достаточно для начала отопительного сезона. Аймақ басшысы жылу маусымына дайындықты кешеуілдетіп келе жатқан жылыту қазандықтары бойынша жеке кеңес өткізу керегін атап өтті. Есеп бойынша әлеуметтік нысандарда көмірдің қосымша қорын қосқанда 180 тонна деп көрсетілген. Алайда Жаңарқа ауданының берген есебінде 6600 тонна деп белгіленгенімен, шындығында 2800 тонна ғана көмір бар екені анықталды. Жаңарқа ауданындағы 3 мектепке көмір мүлдем жетпеген, ал тағы 20 білім ошағына әлі де көмір керек. Ауданда жалпы көмірдің 33% ғана жеткізілген. Сіздер мені жаз бойы сендіріп келдіңіздер. Жанарқаға арнайы мобильді топта жіберілді. Ақырында мен жіберген адамдар ғана аудандағы көмір қорының жетіспейтінін анықтады. Ол жақтағылар бәрімізді, ал сіздер мен алдадыңыздар. Ал әлі тексерілмеген басқа аудандар не болып жатыр? Осы келеңсіздікке жол бергендер мен мобильді топпен кім барды, соның бәрі жазаланады. Сонымен қатар жиында халық тұтынатын көмірдің бағасы да қарастырылды. Аймақ басшысы қаралтынды өндіруші компания басшыларынан бағаны неліктен қымбаттатқан сұрады. Және отынның бағасын жүйелі түрде шешу қажет екендігін ескертті. Ол жайында Шваркөл көмір компаниясының бөлім басшысы жауап берді. Ерлан Қошан басқа да көмір өндіруші компания басшыларынан да көмір бағасын сұрады. Олардың айтуынша қаралтының бағасы 3000 теңгеден 8000 теңгенің аралығында. Біз өзіміз көмір өндіретін аймақпыз. Өзімізде көмір жетіспейді. Көмірдің ортасында отырып қымбаттап жатыр. Келесі аптадағы жиында барлық жылу маусымына қатысты мәселелер шешілетін болсын. Облыс әкімі өзінің орынбасарына жақын арада көмір бағасын реттеу тапсырды. Ал қазанның бірінен бастап кезең-кезеңмен балабақша, мектеп, ауруханаларға жылу берілмек. Одан кейін тұрғын үйлер, қонақ үйлер, жатақхана, мәдениет және спорт ғимараттары жылытылады. Ең соңында әкімшілік ғимараттары мен кәсіпорындарға жылу жіберіледі. Жаңабек Нарф, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінің мамандары латын әліпбиіне көшу мәселесіне тоқталды. Университеттің ақпараттық технология мамандары мен студенттері латын әліпбиі жайында өздерін идеяларын ұсынып, ғылымдар баяндама жасады. Жиында жаңадан енгізілетін алфавиттің техникалық тұрғыдан жай-күйі қарастырылды.
Қоғамда талқыланып жатқан латын әліпбиін қолдануға инженер мамандар да үн қосты. Бағдарламашылардың пікірінше, латын әліпбиін қолдану экономикалық, техникалық уақытты үнемдеу жағынан да тиімдірек. Себебі қазақ тілін компьютерге енгізуде екі есе шығын шығады. Сондай-ақ пернетақтағы қосымша әріптер қосылмай, бір жүйеге келтіріледі. Латын әліпбиінде егер әй әріпі 1 мегабайт алса, 1 байт алса, онда кириллдық әріптерінде А әріпі 2 байт алады. Сондықтан да бұл жадыдағы, дербес жадыдағы сақталуының бізге компиляциялық ретінде істеуге де оңай болады, компиляциялық жасауға. Және де айта келсек, 45 әріпті біз 25 әріпке айырбастап аламыз. Қазақстандағы сарапшылардың шешімімен латын әліпбиінің түрлі жобасы ұсынылған. Алайда оларды тілдік және техникалық деңгейде әлі де қарастыру қажет. Алдағы уақытта университет қабырғасында дипломдық жұмыстар жазылып, латын әліпбиі ғылыми түрде зерттеледі. Сонымен қатар латын әліпбиіне көшуге саяси жағдайлардың да ықпалы бар. Бүгінде түрік халықтарының көпшілігі латын алфавитін пайдаланады. Пилоттық бағдарлама негізінде дипломдық жұмыстар шеңберінде сосын келесі оқу жылындағы жаңағы жобаларға біз қазір бірқатар тақырыптарды жаңадан бастап жатырмыз. Келесі оқу жылының соңына қарай, немесе осы оқу жылының соңына қарай бізде осы тақырып төңірегінде бірқатар дипломдық жобалар жазылады. Студенттермен, жаңа оқытушылармен кешенді түрде орындалады. Қазіргі таңда пайдаланып жүрген кириллицада кейбір әріптердің дыбысталуы қазақ тілі заңдылығын бұзады. Ендігі жасалатын әліпбилерде барлық ерекшеліктер ескерілуі тиіс дейді мамандар. Жаңабек Наров, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Енді халықтың әлеуметтік мәселелері қоғамдық кеңестің бақылауында болады. Бұл билік пен бұқараны тығыз байланыстыратын бірегей ұйым болмақ. Облысымызда Қазақстан Республикасы дін істері және азаматтық қоғам министрлігінің ұйымдастыруымен өткен конференцияда көпшіліктің түйткілді мәселелерін шешуде үкіметтік емес ұйымдарды тиімді пайдаланудың жолдары қарастырылды. Конференция барысында тұрғындардың әлеуметтік маңызы бар мәселелерін шешуде қоғамдық кеңестердің әл-ауқатын қолдануды ұсынды. Қоғамдық кеңестер тұрғындарға өзекті мәселелерді көтеруге, мемлекеттік органдар мен қабылданған шешімдерге сараптама жүргізуге мүмкіндік береді. Жиында көтерілген мәселелер мен ұсыныстар қараша айында өтетін республикалық мәжіліс барысында талқыланатын болады. Қоғамдық кеңестердің міндеті бұл жаңағы ашық пікір алмасу алаңын қалыптастыру, екіншіден тұрғылықты халықпен санасу, тұрғылықты халықтың мемлекеттік органдардың шешіміне ықпал ету деңгейін көтеру, және де үшіншіден бұл мемлекеттік органдардың шешім қабылдауының ашықтығымен жаңағы жан-жақты қамтылуын қамтамасыз ету. Тағы бір мәселе қоғамдық кеңестерге қатысты белгілі бір бюджеттің жоқ болуы. Мәселен, кеңес мүшелеріне іссапарға байланысты облыс орталығына немесе басқа қалаларға жол жүру қажеттілігі туғанда оларға өз қалталарынан қаржы шығаруға тура келеді. Осы проблема шешілсе жұмысымызды одан әрі жеңілдетеді дейді қоғамдық кеңестің мүшесі Дәурен Бабамұратов. Қоғамдық кеңестің қызметі барысында жалақы ретінде емес, мысалы басқа жанды бюджет мәселелерін қарастырылатын болса, бұл сөзсіз қоғамдық кеңестің қызметінде жұмысында жеңілдетуші еді деп ойлаймын. Жиынның негізгі мақсаты қоғамдық кеңестер қызметінің тәжірибесі, түрлі мәселелер бойынша азаматтық қоғам пікірін айту үшін бірегей диалогтық алаң және жұмыс істейтін қоғамдық институт құру болып табылады. Елімізде жалпы саны 229 қоғамдық кеңес құрылған. Олардың барлығы дерлік алдағы уақытта тұрғындар игілігі үшін қызмет жасауға дайынбыз деп отыр. Айжарқын Сисен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Кәсіпорын қызметкерлерінің денсаулықтарына өнеркәсіптің өсуі мен модернизациясы сөзсіз әсер етуде. Дәрігерлердің сөзінше бүгінгі күні кәсіптік аурулар мәселесі әлі де өзекті. Қарағандыда зиянды жағдайларда жұмыс істейтін шахтерлерге, металлургтерге және басқа да қазақстандықтарға көмектесетін гигиена және кәсіптік сырқаттардың ұлттық орталығы жұмыс жасайды. Өнеркәсіп өндірісінің табысты көрсеткіштері осы салада жұмыс істейтіндердің денсаулық жағдайына сөзсіз әсер етеді. Көмір және металлургия кәсіпорындарының қызметкерлері кәсіби ауруларға жиі ұшырайтыны жасырын емес. Орталықта жыл сайын 4000-нан астам науқас емделеді. Олардың ішінде Тұңғышбай Бақыт та бар. Ол Жезқазған шахтасына 35 жыл жұмыс істеген. Осында келіп жылда барлық қажетті медициналық көмек алуда. Емі бұл жердің өте жақсы. Бізге
но дин саулогомызга көмөктөсө бир жылдык кор сыякты ретинде көмөктөсө ошолден кор алып кетебиз. Улттук гигиена жана кәсиби аурулар орталыгы ар бир науқас боюнча сараптамалык кортунду бере алатын жалгыз мекеме. Ондагы ауруу кәсиби ме немесе жок па аныктап береди. Дәрігерлердин сөзүнчө бүгүнгү таңда кәсиптик аурулар маселеси өтө өзекті. Адам агзасына зыянды еңбек жагдайларына әсерин азайтуу үчүн орталыктын 4 бөлүмү бар. Мында казыргы заманғы физиотерапевтик жабдыктар да орналасқан. Для улучшения здоровья, для того, чтобы... Денсаулықты жақсарту үшін, кәсіптік аурудың алдын алу үшін қажетті профилактикалық жұмыстарды атқарамыз. Ал жұмысшыларды ауру анықталса, асқынбауды қадағалаймыз. Сондай ұлттық орталықта ірі кәсіпорындардың қызметкерлері ғана емес, кез келген азамат ем алуға құқылы. Тек жергілікті денсаулық сақтау қызметтерімен байланысу жеткілікті. Любой человек... Еңбек кодексіне сәйкес кез келген адам 15 күннің ішінде өзінің еңбек шартының санитарлық сипаттамасын ала алады. Ол үшін аймағымыздағы денсаулық сақтау күзетіне өтініш беруі тиіс. Әрине, бірінші еңбек кітабын алып келу керек. Соған сәйкес ол қай жерде қандай өндірісте жұмыс істегенін және тиісінше оның денсаулығына әсер еткен барлық жарақаттар жазылады. Ұлттық орталық құрылғаннан және бүгінгі күнге дейін жұмыс істеуші халықтың денсаулығын сақтау мәселелерін шешетін жетекші ғылыми мекеме болып табылады. Көп уақыт болмаса да орталық өз бетінше басқару құқығын алды. Бұл дегеніміз ақылы негізде жолдама алмай-ақ емделуге болады. Бұдан басқа орталық кәсіптік медицина, гигиена және медициналық экология саласында жаңғыртуға бағытталған ғылыми жұмыс жүргізеді. Айжарқын Сейсен, Дастан Шайнин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Олимпиада чемпиондары мен жүлдегерлері Қарағанды экономикалық университетінің студенттері атанды. Василий Левич, Серік Сәпиев, Бахтияр Артаев пен Қамшыбек Қоңқабаев сынды былғары қолғап шеберлері аталмыш білім ордасының ұстаздарынан дәріс тыңдауда. Университет басшылығы өз студенттері үшін көпке танымал спортшылармен кездесу ұйымдастырды. Кеш барысында чемпиондар жетістікке жетудің құпиясымен бөлісіп, жастардың түрлі тақырыптағы сұрақтарына жауап берді. Әлем чемпионатының күміс жүлдегері Қамшыбек Қоңқабаев өзінің нокауттармен барша әлемге танылған. Әлем біріншілігінде 2-1 қарсыласын сұлатып түсірген былғары қолғап шебері биылғы жылы қайта студент атанды. Спортпен қатар оқуды да алып жүруді жон санаған Қамшыбек Қарағанды экономикалық университетінің қабырғасында білімін жалғастыруға шешім қабылдағанын айтады. Қазіргі таңда кеден қызметі мамандығының магистранты, студент бола жүріп бірге оқитын курстастармен, басқа жастармен, білген түйгендермен бөлісуде. Университетке түсу себебіме ер қара балғар ауылы спортсмендерді өте қолдап осындай мүмкіндік беріп жатыр. Сол қуанышпен осы университетке түскеніме қуаныштымын. Жоқ, енді спорт әркім өзінің саласында мықты болсын дегім келеді. Оқу болса оқуда үздік болып, спорт болса спортта үздік болып, спортпен шұғылданбаса шұғылданып жүрген дұрыс деп ойлаймын. Студенттермен кездесу кешіне Серік Сәпиев, Бахтияр Артаев секілді олимпиада чемпиондарымен қатар Серік Нұрқазов сынды ардагер спортшылар да қатысты. Аталмыш оқу ордасының түлегі бүгінде елімізге танымал кәсіпкер Ерлан Нығматулин де бірінші курс студенттеріне сәтті сапар тілеуге келген. Ерлан Зайроллаұлы елімізді әлемге танытып жүрген мақтаныштарымызды үнемі қолдап, мәртебесін асқақтатып жүрудің маңыздылығы жоғары екендігін атап өтті. Бүгін біздің университет үлкен қуаныш күні, бәрімізге біздің университетке ел жақсы көретін, ел танитын, әлемді танитын азаматтар келіп отыр қонақтар. Біздің Қазақстан мемлекетіміз туымызды көтеріп, біздің Қазақстанымыз атын шығарған біздің үлкен қонақтар келіп отыр. Ол біз үшін үлкен, олар жақтан жасаған құрмет, үлкен қуаныш біздікі. Кездесуге келген айтыскер ақын Дидар Хамиев болса, қонақтарға арнауын арнап жырдан шашу шашты. Айтыста оза шауып жүрген өнерпаз да Қарағанды экономикалық университетінің студенті болып табылады. Мен де студент едім деп бапкерлері Мырзағали көкемді еріп кетті. Кеш барысында бірнеше саланың тізгінін ұстап жүрген былғары қолғап шебері жастарды саламатты өмір салтын ұстануға шақырды. Спорт көптеген жетістіктерге жетелейтін бірден бір жол екенін де атап өтті. Хотел бы вам пожелать, чтобы занимались спортом. У вас в будущем будут семьи, будут дети. Отдавайте всех на спорт. Мы все хотим, чтобы наши дети чего-то достигли. С помощью спорта можно многого достичь вообще в жизни.
Индаструшылар осынды кездесулерді дәстүрлі түрде жылда өткізетіндерін атап өтті. Алайда биылғы жылы ерекше ауқымды дейді оқу ордасының қоғаммен байланыс жөндегі бас маманы Ләйла Ивадилинова. Себебі бұл жылы спортшыларға қолдау көрсетіліп, осы оқу ордасында білімдерін жалғастыратын мүмкіндік туған. Бүгінгі кеш біздің студенттер үшін өте маңызды. Еліміздің атақты спортшылары биыл біздің студенттеріміз атанғаны біз үшін үлкен мәртебе. Олар спорт додаларында елімізді танытып қана қоймай, өздерін басқа салаларда да дамытып, бір орында тұрмайтыны қуантады. Білім бұлағынан үнемі нәр алып тұруға ешқашанда кеш емес. Арнайы келген қонақтар үшін университет студенттерде өздерін жан-жақты танытуға тырысты. Олар мерекелік концерт ұйымдастырып, шараны қызықты өткізді. Аяжан Иралы қызы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Ангарстық Ермаққа ұтылғаннан кейін қарағандылық хоккейшілер өз жанкүйерлерін сенімін ақтап, қайта абырой жинауға кірісті. Дүйсенбі күні өз айдында Новокузнецк Металлургты 3-0 есебімен ұтқан Сарыарқа ірі жеңіске қол жеткізді. Ермакпен болған кездесуде кем ойыншы санымен қорғанысты сауатсыз әрекет ету жеңілістің басты себебі болған еді. Бұл жолы қатемен жұмыс жасалған секілді. Ойынның 6-шы минутында қонақтар ойыншы саны бойынша басымдылық иеленді. Новокузнецк жігіттерінде есеп ашудың бірнеше тамаша мүмкіндігі болды. Дегенмен қарағандылықтар қорғаныста жүйелі ойнап, шабуылдарға төтеп бере білді. Ал кездесудің 17-ші минутында қарағандылық Даниил Ердаков Металлургтың қақпасынан саңылау тапты. Есеп 1-0. Кездесудің екінші бөлігінде қос командада таблодағы есепті өзгертудің тамаша сәттерін жасай білді. Дегенмен соңғы нүктесін қоярлық соққы болмағандықтан есеп айырмасы өзгеріссіз қалды. Кездесудің үшінші бөлігінің басында сәттілік айдын иелеріне серік болды. Алдымен Исаак Валицкий қайта серпілген шайбаны қақпаға бағыттап есепті еселесе, артынша Айрат Зиязов ойыншылар саны басымдылығын нәтижелі пайдаланып, қонақтардың қақпашысын қапы қалдырды. Төрешінің соңғы сқырығы 3-0 есебімен жерлестеріміздің ірі жеңісін тіркеді. Команда хозяев с победой. Қарсылас команданың жеңістерімен құттықтаймын. Бүгін біз таза ұтылдық. Торпедамен болған ауыр кездесуден кейін біздің ұжым қалпына келіп үлгермеді. Мұндай ойынға физикалық тұрғыдан дайын болмадық. Екі период бойы қарсылық таныттық. Үшіншісінде шаршап қалдық. Сол себепті де айдын иелері жеңіске жетті. Сегодня удалось обыграть мощную обученную команду. Бізге мықты әрі білікті ұжымды жеңудің реті келді. Өз қақпаларына соғылған екінші шайбадан кейін қарсыластар ойын тізгінінен айырылып қалды деп айтуға болатын шығар. Бүгінгі ойында қақпамызды бүтін сақтап қала алдық. Георгий Гелашвили мен команда ойыншыларын жеңіспен құттықтаймын. Осындай жанкүйерлеріміз барын мақтан етеміз және олардың сенімін ақтау үшін барымызды саламыз. Бұл кездесу қарағандылықтардың осы сериядағы өз айдындарындағы соңғы ойын болды. Сарыарқа алдағы 4 кездесуді сырт айдындарда қонақта өткізетін болады. Оның екеуі Қытай жерінде өтетінде айта кеткен жөн. Сериядағы алғашқы ойын 30 қыркүйек күні. Жерлестеріміз Воскресенск қаласында жергілікті химикпен күш сынасады. Алмас Мұсабеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөлісіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан табаласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүріңізші.